Жеңіс ханым, сіздің YouTube-та бір каналыңыз болған. Жеңіс шоу. Жеңіс шоу. Неге арғарай? Арғарай кетпегені, өйткені жаңағыдай көбейіп кетті ғой. Ол қызық болмай қалды да. А мен бір адамның өміріндегі жеңісін көрсетейін. Мына өмірден бір алдыға қойған мақсаттан күдерін үзіп отқан адамдарға кішкене бір стимул болсын, мотивация болсын. Әр адамның өмірінде жеңілісіз де болады, жеңісіз де болады. Бәрі аспаннан салбырап түсіп, керемет болған жоқ. Соның жеңіс жолдарын көрсету үшін бір бағдарлама болған. Ол бағдарлама, мынандай өсек бағдарламалар алдыға кеткен кезде, ол шетінде қалып кетті. Сонымен мен, құрсын дедім, мынау болмайтын дүние екен дедім. Жақсы. Айтып отырмын ғой, бізде жақсы дүниені көрсетіп, жақсы болайық десең, ол тыста қалып кетеді да, жаңағыдай сары жаңалық, не, жолтай пресса алдыға кетіп қалады, кетіп қалады. Алдыға кетіп қалады. Иә, енді ол барлық жерде бар. Бұл біздің дертіміз. Мен соған қатты жаным ашиды. Бұл біздің дерт. Жалпы жамандықты насихаттаудың өзі күнә екенін адамдар түсінбейді. Тек жамандықты насихаттай береміз. Ей, жамандық жеткілікті такитак. Сен жақсылықты өрбітсейші кішкене, жақсылыққа ұмтылсайшы, жақсы сөз айтсайшы. Қазақ айтады ғой, жақсы сөз жарым ырыс дейді. Сен жақсы дүниені алшы. Мен неге оны жеңіс шоу дедім? Ол менің атым емес ол жерде. Бұл жерде Нұрсұлтанның жеңісі. Жеңген адам. Бұл жерде Заринаның жеңісі. Адамның өмірінде кішкентай болса да бір жеңістер болады ғой. Ол жеңіске жету үшін сенде бір кедергілер болды ғой. Сол кедергіден қалай шығу керек екен. Арманнан күдер үзбеу керек екен. Әрбір қойған мақсатқа қол жеткізу үшін жүре беру керек екен. Соның түбіне жетіп жеңісіне жету керек жөнінде айтылу бағдарламасы етті ол. Қайтейін енді деп. Дұрыс. Жақсы. Біз туған күн иелері кіріп кетіп тренингте отырған сияқты болдым. Жазып алайын деп отырмын ғой.